Таза Қазақстан республикалық жобасы аясында Ақмола облысы аумағында экологиялық іс-шаралар жалғасуда. Жыл басынан бері Зеренді ауданы бойынша аталған акция аясында 600-ге жуық таза бейсенбілік және сенбілік өткізілді. Экологиялық шараға 14 мыңнан астам адам қатысып, 500-ге жуық техника жұмылдырылды. Экологиялық шара Зеренді ауылындағы шаңғы-роллер базасының аумағынан басталды. Оған мемлекеттік мекеме қызметкерлері, аудандық мәслихаттың депутаттары, сондай-ақ белсенді жастар мен еріктілер қатысты. Аумақты тазарту кезінде 10 текше метрден астам қоқыс шығарылды. Айта кетерлігі, жазғы маусымда Зеренді ауданында жасыл ел сарбаздары қатарында 62 жас нәтижелі жұмыс атқарып, Таза Қазақстан жобасына айтарлықтай үлес қосты. Қайырлы күн, құрметті экологиялық акциялар қатысушылар. Бүгін бізде керемет іс-шара Таза Қазақстан акциясы. Барлығымызға мәлім, бұл жылдың басынан басталған болады. Таза Қазақстан экологиялық акциясы әр жерімізде Қазақстанның түкпір-түкпірінде жүріп жатыр. Біздің президентіміздің бастамасын қолдап отырған біздің Зеренді ауданының акиматының қызметкерлеріне, тағы да ішкі саясат бөлімдеріне, басқа да бөлімшілер бастықтарына көптен көп ризашылығымды білдіреміз. Себебі бұл дегеніңіздің өзі жастарға үлгі тәрбие, үлағат және ке тәрбиенің мәселесі. Құрметті қазақстандықтар, мінекі бұл акция бүгінгі мәселесі біз жаңағындай экологиялық президенттің бастамасы болса алдымызда бір үлкен мінекі екі күннен кейін үлкен бір мерей тойымыз келе жатыр. Бұл дегеніміз біздің республикамыздың күні. Осындай жақсылықта тойымызды тойға аласын, тойлай беру. Осы жоба басталғалы жастар мен түрлі мекемелердің, ұйымдардың қолдауымен елді мекендердің келбеті ажарлана түсті. Тұрғындардың экологиялық мәдениеті артқанын көруге болады. Әсіресе жастардың белсенділігі жоғары. Мұның бәрі атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі. И сегодня с радостью принимаю участие. Бүгін біздің зерлі Зерендіде өтіп жатқан Таза Қазақстан акциясына қуана қатысып жатырмын. Бұл шара аумақты қоқыстан тазарту мен шектелмей. Ол ең алдымен таза қоршаған ортаны құру, табиғат ананы аялау жолындағы маңызды қадам деп айтар едім. Әрқайсымыз табиғатты қорғау үшін өз тарапынан қадам жасайтынына сенімдімін. Осындай игі іске қолдау білдіру мен үшін үлкен мәртебе. Елді мекеніміз бүкіл елдің тазалығы мен экологиялық жауапкершілігінің символына айналсын. Қазақстандықтарды алда келе жатқан республика күнімен құттықтаймын. Мереке құтты болсын, бақыт, зор денсаулық, табыс, әл-қуат, сәттілік тілеймін. Экологиялық шара Зеренді ауылындағы Мәлік Ғабдуллин атындағы мектеп гимназиясының аумағына ағаш көшеттерін отырғызу шарасы мен жалғасты. Оған 200-ден астам адам қатысты. Сондай-ақ Шағалалы жоғары агротехникалық колледжінің студенттері мен оқытушылары да аталған елді мекендегі саябақты қоқыстан тазартты. Айта кетейік, жоба басталғаннан бері облыс бойынша 600 мыңға жуық адамның қатысуымен 500-ден астам экологиялық іс-шара өткізілді. 30 мыңнан астам ағаш көшеті отырғызылды. Евгений Варанкин, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.